30 хадис Рауал Бухари фи сахихи ан Хишам ибн Урва ан абиихи ан Аиша радиаллаху анха قالت جاءت فاطمه بنت ابي حبيش الى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله اني امراه استحاد فلا اطهر افادعو الصلاه فقال لا انما ذلك عرق وليس بالحيضه فاذا اقبلت الحيضه فدع الصلاه فاذا ادبرت فاغسلي عنك الدم وصلي قال هشام وقال ابي ثم توضئ لكل صلاه حتى يجيء ذلك الوقت عائشه намаздан риwayat кылыныватыр имам бухари жеткизген экен айша намаз айтат фатима бинт аби хубайш деген әйел фатима бинт аби хубайш деген пайгамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямга келип айтты я расулулла менен көп жаңдай қан астахиду дейді да астахиду дегені истихада былайша айтқанда қан көп ағады немесе жаңағы выделение көп деп жатыр да неден жыныстық несінен ағатын нәрсе көп дегенде мен ол үшін намазды тастап қоямын ба деді сондай көп келеді маған үнемі келеді сол өзі намаз тастап қоямын ба дегенде жоқ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты әрбір намаз уақытысына бір дәрет аласың хайз келген кезінде қан келгенде тоқтатасың намазды да тоқтатасың деді да хайз келген уақытта хайз біткеннен кейін хайздың немесе жаңағы қан тоқтамай жатыр фиқта өттік қой үзір қаны мысалы тоқтамай жатқан болса 10 күн хайз деп есептелінеді дедік анау бұрыннан бері хайзы белгілі әйелге қан келетін болса бұрынғы күндермен есептейді өмір бойы 7 күннен хайз келіп жатыр да бір айлары жаңағы ауруға шалдықты да қан тоқтамай жатыр 7 күннен тоқтатады да қалған күндерін не істейді ол истихада дейді ауруған деп жуынып намазын оқи береді 7 күнмен тоқтатып а хайзы белгісіз болса ше дейді мысалы жас қыз бала хайзы енді басталып жатыр оның әдеті жоқ бір жеті болады ма бес күн болады ма әдеті жоқ енді басталып жатыр истихадамен басталса дейді хайзы тоқтамастан кетіп жатса сөз шариғат бойынша хайздың ең күні 10 күн дегенді аламыз дейді алғашқы 10 күні хайз деп есептелінеді да 10 күннен кейін тоқтап жуынып ары қарай қанаға береді бірақ жуынып шайынып намазын оқи береді үзір дәретін алады әрбір намаз уақытысына бір дәрет алады бесінге алса ол асырға дейін жетеді қаншама намаз оқыса да құран оқыса да не істесе де дәретті қан тоқтамай жатыр ақылға салсақ дәрет бұзылып жатыр бірақ алла тағала рұқсат беріп отыр жеңілдік асыр уақыты кіріп жатқанда қайтадан дәрет алады ақшамға дейін лимит бір намаз уақытысына лимит бар әрбір неге соны айтып жатыр да бұл жерде хайздың несі келген біткен кезінде келгенде тоқтатып намазды да тоқтатсын хайздың уақытысы біткенде несін әрбір намаз уақытысына дәрет алып намазын оқи берсін дейді لا يقال قوله ثم توضأ لكل صلاة من كلام عروة لأن الترمذي لا يجعله من كلام عروة وصححه كذا يعني من جرد حديث نشين تارتسات كي إن نايت أربر نمازغا دي айтқан ол ғуруан сөз деп айтам ғуруан сөз деп түсінген имам термизи деген сияқты ол хадисінің ішіндегі мәтінге мынау неден кейін айтылған бір сөз бар да соған тарсып فَنَبَّهَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ عَلَى الْعِلَّةِ الموجب للوضوء وهو كون ما يخرج منها دم عرق وهو أعم من أن يكون خارجا من السبيلين أو غيرهما ثم أمرها بالوضوء لكل صلاة енді бұны шарықтап жатыр анау алдындағы хадисте жаңағы дамул ғирқ деген сөзді тастап кеттім аудармай даму ғирқ дегені жаңағы Фатима бинт Аби Хубайш деген қыз әйел келіп айтқанда пайғамбарымыз не деген бұл тамырдан ағып жатқан қан деген екен да жаңағы қан үзір тоқтамай жатыр деді ғой сол кезінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтқан бұл жаңағы жатырдан шығып жатқан хайз емес хайз негізі жатырдан шығады жатырдағы жаңағы есік клеткалары ай сайын келіп жаңарады ғой өледі ұрықтанбағаннан кейін өледі ол ауысады қан болып ағып тазарады кейін келесі цикл басталғанда қайтадан не істейді сол ол жатырдан шығады хайз дегеніміз а пайғамбарымыз айтып отыр мұстахада қаны ол хайздан неден жатырдан емес ол бір тамырдан шығып жатқан қан дейді тамырдан жарып шығып жатқан қан сосын оған не деді хайз уақытысы келгенде намазды да оқымайды кейін хайз уақытысы біткеннен кейін қайтадан қан тоқтамай жатса әрбір намазға дәрет алу керек деп неге айтты дейді демек қаннан дәрет алу керек деген дәлел шығарып жатыр шарықтап әрбір намазға дәрет ал деген сөзі дейді демек үзір болып беріп тұр ана қан ағып тұрса да не істей береді үзір дәретін айтып жатыр
Бірақ ол жерге қаннан дәрет алуға керек болмаса, келесі намаз келгенде де дәрет ал деп айтпас еді ғой дейді. Бір дәрет алсам болды, дәретім бұзылғанша жүре бер деп айтатын еді ғой. Жоқ, әрбір намазға, әрбір намаз уақытысына дәрет ал деген сөзі дәлел болады. Қан дәретті бұзатындығына дейді. Сонда тамырдан шыққан қанға дәрет бұзылатындығына осыдан ғалымдар шығарып жатыр. Шарықпен.